Ниетсіздер. Қазақстанда ештеңеге ниеті жоқ жастардың саны бір қаланың халқымен пара бар екен. Олардың білім алғысы келмейді. Саяси және азаматтық белсенділігі төмен. Өз мойнына жауапкершілік алудан қашатындар да осы тізімге кіріп отыр. Үкімет отырысында дәл осы мәселені көтерген қоғамдық даму министрі Дархан Кәлетаев мұндай жастар суицидке жақын келеді деді. Қазақ тілінде бұл термин ағылшын нұсқасын қайталап отыр. Алайда қазақ пайым салар болсақ, бұл топты бір сөзбен ниетсіз деп атауға болатын шығар. Жоғарғы айтылған топқа жататын жастардың абсолюттық саны 300 мыңнан асады. Бұлай қарасақ, бұл бір облыстық орталықтың қаланың орта қаланың саны. Қазақ ниет деген сөзді көбінесе жақсы мағынада ғана қолданады. Министр айтқан жастарды абай талапсыз деген. Талапсыз, арсыз, еріншек.